Ерке қыздар. Е, қыздар, күшті ойын болды да бүгін. Құрсын, не болды? Аянат, Лол ұрлап кетті ма сені? Ме, Лолдан әрең құтылдық қой. Үйге келіп, в общем, күшті болып демалдық бүгін де. Енді қазір үйге барамыз. Жүріңдер, кеттік, үйге барайық. Е, Аянат, анау не істеп жүр? Жүр, ей, мынау бізге келе жатыр. Жүгір, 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 жүгір. Мама, ана қараңдар. Мынау не істеп жүр? Кір, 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 кір. Қасқа. Ей, қасқа, мынау не істеп жүр? Ей, қолында не бар мынау? Мама, жап, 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 жап. Кеттік, кір үйге, давай, қаштық бол, қыздар. Қасқа, мынау ол тағы да артымыздан келген ба? Әди, Аянат. Не істеп жүр? Е, есікті кілттеп алайық, жүріңдер. Құрсын, екеуіңді бірге қосып ұрлап кетейін деп жатқан жоқ. Құрсын, мынау кіріп кетті ғой. Жүрің, болды, светтерді өшірдік, есікті кілттедік қой да. Жүр, төсектеріңізді салып жатыңдар. Е, біз Аюка да шаршаған екен. Аюканы да орнына жатқызайық, құрсын. Болды, давайте, қыздар, қайырлы түн, ұйықтап қалыңдар, қазір тағы да келіп қалады. Қыздар, жатың енді, ұйықтаң. Ей, Лол емес па? А? А, қыздар, сіздер воротаны кілттемедіңдер ма, не? А? Қаш былай, Әдия, қаш, мен қарайын, қаш. Қарамадың ба сен? Қасқа, өткендегіндей лабубу емес па, ә? Е, қасқа, не істейді мынау? Тереземді сүртетін болып тұр екен. Е, Лол, не істеп жүрсің? Ерке Біз қыздар. воротаны кілттеп едік қой, қалай кірдің сен? Ерке Не қыздар, дейді? Сендердің дос сендермен дос болсам. Дос болайыншы, ерке қыздар, сендермен дос болайыншы, плиз дейді. Ей, мама, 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 қорқамын. Көрсетіп жатыр. Қасқа, мынау бізбен дос болайын деп жүр екен ғой. Әдия, Аянат, неге біз түсінбегенбіз? Лол, сөйтіп айтпайсың ба енді? Мынау пикми ғой, мынау пикми Лол екен ғой. Лол, сонда бағана теңіз жағада айтпайсың ба дос болайық деп? Мына қағазыңды көрсетпейсің ба? Мына аяулымға ма? Мынау кімге? Мынау маған ба, шай ішуге ма? Ана екі қызға қайда сонда? Айдия мен Аянатқа қайда? Бәрімізге ма мынау? Бәріңізге дейді. Қыздар, күшті, күшті екен да. Не істейміз, Әдия, Аянат? Плиз дейді. Мынау жалынып тұр ғой мынау деген. Күшті ғой. Е, дос боламыз ба, қыздар? А, сен біздерге жамандық жасамайсың ба? А, жоқ дейді, сөйлемейді екен. Е, е, қуанып кетті анау. Үйге кіргізейік па сонда сені? Иә дейді. Вау, ойнаймыз ба үйге кіргізіп? А, точно ойнаймыз ба? Е, онда есіктен бар үйге, ей, менің қыздарымды ұрлап кетпейсің ба, точно ма? Давай онда, бар, есіктен бар, мына жақта. Ой, қуанып жатыр. Ана жақтан барсаң, есік, жүр, давай, кіргізіп алайық. Давай, қыздар, жүр, көрейік. Ей, тұра тұр, ей, бері кел, бері кел. Ей, ұрлап кетсе, не істейміз? А? Жоқ деп сеніп алды. Бар ма, тұр ма? Ей, мына тұр ғой, мына екеуі жаман жақсы көреді екен ғой Лолды. Келе ғой, Лол, кел, бірақ бізге жамандық жасама, жақсы ма? Ей, қойшы, Әдия, құрсын, қазір жанына, ашуына тиіп аласың. Ал, ал, төбелесем дейді. Келе ғой, лайк деп жатыр. Жүр, жүр, кел, Лол, үйге кіре ғой. Давай, кіргіз, қонағымыз бол біздің, Лол. Жүр, жүр, келе ғой. Мына күшті Лол екен ғой, достар. Біз деген оны жаман деп ойлап жүрсек, мына екеуі жабысып қалды, енді айырылмайды енді. Ей, қыздар, жаңа неде, донерден қалған донер бар ма еді? Иә. Аш болдың ба, Лол, сен? Манадан бері біздің артымыздан қуып жүрсің ғой, соны айта салмайсың ба, сендермен дос болғым келіп тұр деп? Ой, құдай ай, жүр, мана қалған донерді беріңдер. Пикми Лол. Беріңдер, жақсы ма? Ана аш болып қалыпты, жаным ау. Ол пикми болып кетейін деп тұр ғой. Құрсын, пикми болмай ақ қойсыншы, нерв кетеді қазір пикми болып. Жүріңдер, қыздар, тамақ берейік енді оған. Кел, Лол, отыра ғой, біздің қонағымыз бол, төрге шық, төрге шығарыңызшы, қыздар. Бере ғой донер, как раз бір донер қалып еді, ала ғой. Е, күшті қылып жейін деп жатыр. Қыздар, Лол, міне, ойна, ойнап алыңдар, жақсы ма? Кетіп қалатын шығар сосын ол деген. Достар, уже біз деген таңға дейін отырдық қой Лолдың қасында. Лолды тамақтандырдық, иә, Адикош, Аянат? Келген тәттілерін де жеді. Иә, достар, біздің берген донер жеп қойды. Е, мынау деген өзінің тәттілерін жеп қойған несі? А, алманы да жеймін дейді, күшті да. Қыздар бәрі аузын ашып қарап отыр. Тойды ма қарның, Лол, тойды ма? Күшті болдың ба? Үй, молодец. Лол күнімен деген біздің артымыздан қуып жүріп, аш болып қалыпты қарын деген. Сен біздің артымыздан қуып жүре бермей айтпайсың ба, дос болайық деп? Е, күшті, енді не істейміз? А? Не деп жатыр? Не, не дейді? Түсіндім, ручка мен қағаз ба? А, бер, бер, не айтайын еді? Мына лолдар сөйлей алмайды екен, достар. Олар бірақ жазып біледі екен, иә? Не айтайын деп жатыр мынау? Не дейді? Ойын дейді. Е, ойнайық деп жатыр ғой. А? Ойнайық деп тұрсың ба? Ішің пысты ма? Е, іші пысып қалған. Қарны тойды. Иә? Ұйықтамайды екен бұлар, мына көздерін қара, дәудей. Көздері ашылып сөйтіп жүре береді екен ғой. Ойнайық дейді. Жүр онда, біз ішке кіреміз, жоқ, холға барамыз. Жүріңдер, ішке барып ойнаймыз. Уй, қуанып жатыр ғой. Жүр, Аюка, жүр сен де. Уй, мына Лолдың әдемісін ай, бізге деген ұнап қалды мына Лол деген. Осы Лолды қыз қылып алайық па? Ой, пикми болып қалды мынау. Пикми Лол. Күшті екен да? Дай ойнаймыз. Ойнаңшы енді. Не ойнаймыз, қыздар? Атан аққу ұшты деген ба, бірдеңе ойнаңдар. Давай, мен қызым да ойнайын деп жатыр. Мен қызымды да алыңдар. Аяуды да алыңдар қастарыңа. Не ойнаймыз, достар? Вообще, миымызға ойын келмей жатыр, Лолды ойнатайық десек. Е, қыздар, давай, қол ойнайық енді, иә? Давай, Лолға сен енді. Лал, Лол, қол ойнап білесің ба? Ой, білемін дейді. Давай, қашыңдар, қашыңдар. Жүгір, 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 қаш кет. Аяу, қаш, Аяу, қаш. Аяу сені ұстап алайын деп жатыр. У, Аяу ұстап алды. Мінекей, күшті де, Аяу, күшті де. Аяу аузын ашып жүр. Ә, енді қандай ойын ойнаймыз? Ох ты, күшті жүгіріп жатыр. Е, қыздар, не ойнаймыз ба? Андай орындыққа отырып қалатын ойнаймыз ба? А? Музыка қойып сондай ойнаймыз ба? Ойнап білесің ба, Лол? Білмейсің ба? Қазір онда үйретеміз саған, иә? Бар, жүгір, орындық алып келіңдер, қыздар. Достар, мінекей, біз орындықтарды әкеліп дайындап алдық. Енді игра в кальмара ойнайын деп жатырмыз біз. Осын соның музыкасымен ойнаймыз, иә, қыздар? Давай, кеттік. Так, Лол, мінекей, саған түсіндірейін. Мына жерде қазір айналып жүресің. Мен музыканы өшіріп қалған кезде анаған отырып үлгеруің керек. Түсіндің ба? Болды, әне, ол түсінеді. Ойбу. Қазір ал, мен енді музыканы қосамын. Лолды кішкене билетейік, иә? Екі, кеттік. Най на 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 най най, дөңгелек, дөңгелек. На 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 най. У, Лол деген күшті билейді екен да. У, давай, давай, Аюка, билейміз. На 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 най. На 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 най. На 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 най. У, пикми. Лол пикми екен өзі да. Кішкене Лолды билетейік, қанекей, көрейік. Аяу, сен де жүгіріп жүрсің ба? Ойнамайсың ба, Аяу? Вау! Адикош! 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 Сен ұтылдың! Мен келесіден бастап жатырмын деп ойладым ғой. Өшті ғой, кет, жақсы. Ренжіп қалды. Дін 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 кіріп кетпесін. Так, енді давай. Енді біреу қалды. Кім ұтады екен көреміз, иә? Давай, кеттік. Мен ұтам. Ей, Лол деген қонақ қой, сен ұтылсайшы. Бір, екі, кеттік. Най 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 най. Давай. У, күшті, күшті. У, мына Лол тез тез билейді екен өзі, иә? Аяу, қаш сен. Опа, давай, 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 давай. Секіреміз, секіреміз, билейміз, билейміз, күшті қылып билейміз. Аяуды басып кетпе, Лол. Мен құттай қызымды. У, давай, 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 давай. Болды ма, не? Ал, Адия, сен ренжімеші. Сен неге ренжисің? Сен өзіңнің үйің ғой. Ана Лол вообще ренжіп қалды ғой. Ол құрсын, тұр, болды, үйіңе барып мамаң мен папаңа еркелейсің. Ей, тұрсайшы, құрсын. Кел. Құрсын, үйіңе барып еркелеші, құрсын. Менің өзімнің кішкентай балдарым бар еркелететін. Сен мамаң мен папаң еркелетсін өзіңнің, иә? Ұтылып қалдың, ренжіме, Лол. Аянат жеңіске жетті бұл кезек. Ура! Ая, ура! Де. Енді қандай ойын ойнаймыз? Так, орындықты шетке ысырып қойыңдар. Қыздар, енді қандай ойын ойнаймыз, қыздар? Әдикош, Аянат, не болды? Әди, Аянат, келің Лолдың қасына. Не деп жатыр? Не дейді, қыздар? Кетемін дейсің ба? Не дейді? Кетемін. А, кетесің ба, не? А, уже уақыт болды ма кететін? Ту, бір. Лол, біз сені қимаймыз. Ойнайықшы тағы, Лол, сенімен. Ту, кетемін дейді ғой, достар. Енді не істейміз? Жақсы, құрсын, мамасымен кешеден бері жүр ғой, бір күн болды біздерменен, бір күн, бір түн. Жақсы, сау бол, Лол, бізге келіп тұр, жақсы ма? Туған күндерде келіп тұр. Қыста деген Адия мен Аянаттың туылған күні болады 2 ай қатара. Сол кезде кел бізге, жақсы ма? Давай, пока, пока. Тәттілеріңе рахмет. Аю, пока де. Аю, пока де, пока деп жатыр менің қызым. Барыңшы, енді құшақтап шығарып салыңшы. Ту, ту деп мына ренжіп әлі отыр. Ей, не болды, Айдикош? Жүр, жүр, шығарып салайық. Кетіп бара жатыр енді. Жүр, әнекей. Қимай құшақтап қоштасып жатырмыз, достар. Өткенде Ясмина менен жылап қоштасып едік, енді бүгін Лолмен жылап, қимай қоштасып жатырмыз. Пока, пока деңдер. Пока, пока, сау бола ғой, бара ғой, жолың болсын. Пока, пока, Лол, пока, пока, Лол. Қайта айналып келгенше қош бол, сәулем, көргенше. Ей, беркен, құрсын. Қуады екен енді олар. Құрсын, бергелім болды, достар. Қыздар, аяқтайық видеоны. Кетті, иә. Давай, достар, біздің Лолмен түсірген видеомыз сіздерге ұнаса, Бізге лайк басып, подписаться етіп, қоңырауды басуды ұмытпаңыздар. Ендеше, сау болыңыздар. Пока, пока.